أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Алланың сіздерге сәлем рахым мейірімі болсын. Алла тағала сіз бен біздің ілімімізді арттырсын, сол ілімімізге амал етіп нәсіп етсін иншалла. Бүгін Мұса алейхиссаламның екінші кезеңінің екінші бөлімі иншалла, иә. Тәуратты ұстану туралы исраилдіктерден уәде алуы, серт алуы. Біз білеміз, Мұса алейхиссалам Туа ойпатына Тұр тауына көтеріледі. Сөйтіп Алла тағаладан Тәуратты қабылдауға көтеріледі. 30 күн 40 күнге созылып кетеді, иә. Алланың әмірі. Не үшін еді? Ораза ұста дейді. Мұса алейхиссалам оразасын ашып жібереді. Не үшін ашып жіберетін еді? Аузынан жағымсыз иіс шыға бастағанда, Раббысымен тілдесуге не істеген? Қысылған, жағымсыз. Сол себепті тағы да Алла тағала 10 күн қосады. Сөйтіп келеді қауымына келсе тағы да серік қосу болып жатыр. Қауымның ішінде не болып жатыр? Аллаға серік қосу жүзеге асып жатыр. Бұзауға табынып кеткен еді. Енді содан кейін Мұса алейхиссалам сол кезде ашуланып қолындағы тақтайшаларға жазылған еді бұл Тәурат. Сол кезде қолындағы тақтайшалар тастай сала ашуланып, Харунның сақалынан шашынан тартып, сен сол кезде қауым адасып жатқан кезде маған келіп ескертуден сені не тыйды деді. Сол кезде Харун не қылды деп айтқан еді? Мен не үшін менің қауымның арасына іріткі салдың ба деп айтама деп қорықтым деген екен. Сондықтан іріткі салудан естіген қорыққан. Сосын Мұса алейхиссалам қолда әлгі тақтайшаларды жинап, исраилдіктерді жинайды. Бүкіл қауымды жинап былай деп айтады. Мына тақтайшалар, онда Алланың үкімі, яғни Тәурат бар. Мұса алейхиссаламға не түскен екен? Тәурат. Онда Тәурат бар. Құлақ салып бойынсыныңдар дейді қауымына. Сол кезде қауымның айтқан сөзі Мұса алейхиссаламға айтады. Мұны бізге бірінші оқып бер дейді. Тәуратты. Бірінші оқып бер. Егер ұнаса құлақ саламыз дейді. Ал ұнамаса тыңдамаймыз деп жауап береді. Түсіндіңіздер ме? Бірінші оқып берсін дейді. Біздің нәпсімізге жақса тыңдаймыз, жақпаса құлақ аспаймыз деп жатыр. Сонда Мұса алейхиссалам бұлардың жауабына ашуланып, сендер құлақ асыңдар. Алланың әміріне бойынсыныңдар дейді. Оны ұстанасыңдар дейді. Сол кезде олар қасарысып жоқ дейді. Оның ішінде не жазылғанын бізге түсіндір бірінші, айтып бер. Ұнаса тыңдаймыз, ұнамаса тыңдамаймыз деп айтады. Алла тағала да осы исраилдіктердің осы секілді надандықтары үшін жазылған дейді. Құранның Бақара сүресінің 92 аятында айтады. Сендерге Мұса анық дәлелдер әкелгеннен кейін де бұзауды тәңір жасап алдыңдар дейді. Бұзауды неден жасаған еді? Кім жасаған еді? Самириден жасаған еді. Сол бұзауды тәңір қылып жасап алдыңдар дейді. Сендер залымсыңдар деп Алла тағала Құранда бұларға осылай кейген екен. Міне осы кезде бір таңғажайып оқиға болады, тағы бір мұғжиза. Негізі бұлар мұғжизаны көріп келе жатыр Мұса алейхиссалам қауымы. Көріп келсе де осындай әңгіме айтып тұр. Енді бұл кезде де тағы мұғжиза болады. Алла тағала сол тауды дәл солай көтеріп олардың төбелеріне қойған. Түсіндіңдер ме? Тұр тауы көтеріп не істеген? Исраилдіктердің төбесіне қойған. Сөйтіп Тәуратты ұстануға уәде алады. Ал Құранда айтқандай, сол уақытта бастарыңа дейді, олардың бастарына Тұр тауын көтеріп тұрып, сендерге біз берген Тәуратты мықтап ұстаныңдар да құлақ салыңдар деп серт алған еді. Сөйтіп қорқызып алынған. Түсінікті ме? Ойлап қараңыздар, тау көтеріліп төбелерінде тұр. Сөйтіп серт алған. Және оларда осылай қорқыту арқылы сол кезде серт берген. Тәуратты мойындау. Енді Тұр тауына Мұса алейхиссалам Алла тағала бұлардың мысалы исраилдіктерге қаншама нығмет берді, қаншама нәрседен құтқарды, Фирғауынның әскерінен, Фирғауынның өзінен құтқарды, қанша мұғжизалар көрсетті. Содан кейін қауымының осылай күпірлік жасағанына ұялып, әлгі Тұр тауынан екінші кезде оралған бар ғой, Тауратпен. Сол кезде оралған кезде жаңағы бұзауға табынбағандардың ішінен 70-ін таңдап алады. Ішінен әлгі исраилдіктер қауымның ішінен 70 адам таңдап алады. Сөйтіп өзі 70 адаммен бірге Тұр тауына барып Алладан кешірім сұрауға ниеттенеді. Сөйтіп 70 адам таңдап алады іштерінен. Бұзауға табынбаған, Аллаға серік қоспаған ішінен. Сөйтіп бара жатқан кезде Алла тағала Құранда айтқандай, Мұса белгілі бір мерзіміміз үшін 70 кісі таңдады дейді. Сөйтіп 70 кісі Мұса алейхиссаламмен еріп тауға шығып бара жатқан кезде тау сілкінді дейді. Сол кезде Онан қорққан Мұса алейхиссалам былай деп дұға жасайды. Раббым, егер қаласаң, оларды да мені де
бұдан бұрын ақ жоқ қылар едің дейді, сенің шамаң жетеді. Ішіміздегі ақымақтардың қылықтарының салдарынан бізді жоқ ете көрме дейді. Бұл сенің сынауың ғана, сонымен қалағаныңды адастырып, қалағаныңды тура жолға саласың деп дұға жасайды. Күдіксіз біз саған бет бұрдық дейді деп жалбарынып дұға қылған кезде Алла тағала әлгі таудың сілкінгенін қойдырған екен. Түсіндіңдер ме? Сол кезде тағы бір мұғжиза, сол таудың төбесіне бір бұлттар жиылып, үйіріліп, әлгі бұлттың арасынан бір дауыс шығады. Алланың Мұса алейхиссаламға үндеуі. Түсінікті ғой? Сол дауысты естіген кезде тағы да бір қыңырлыққа салынады. Әлгі 70 кісінің өзі, таңдап алынған 70 кісінің өзі былай деп айтады. Оны да естіген: ей Мұса, Аллахты әшкере көрмейінше саған әсте иман келтірмейміз. Құран аятында айтқандай, Бақара сүресінің 55 аятында айтады: وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَنْ نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهُ جَهْرًا. Ей Мұса, Аллахты әшкерелемейінше, яғни Алланы көрмейінше саған иман келтірмейміз. Сол кезде Мұса алейхиссалам оларға дағуат жасайды. Мен де солай қалаған едім, тау көтере алмады, тау көз алдында быт-шыт болды деп айтып жатса да, олар қасарсып айтқан беттерінен қайтпайды. Жоқ, біз Алланы көрмейінше саған иман келтірмейміз. Сол кезде Алла тағала бұларға қаһарланып үстеріне жалын түсіреді, найзағай. Найзағаймен түсіріп 70-інде жайратып салады. 70-ін сол жерде өлтіреді, найзағай түсіріп. Алла тағала бұл жайлы Құранда айтады: فَأَتَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِمْ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّاعِقَةُ وَهُمْ يَنْظُرُونَ. Сонда олар Раббыларының әміріне қарсы келді дейді. Сондықтан қарап тұрғандарында найзағай түсті деген. Найзағаймен жойған. Сол кезде Мұса алейхиссалам бұл жағдайдан кейін Алла тағаладан өте қатты ұялады. Таңдап келіп тұрған 70 адамның өзі не істеп жатыр? Қарсы шығып жатыр. Түсіндіңдер ме? Сол кезде ең таңдаулы деген 70 кісімді алып келіп отырмын. Алла оны өлтірсе, енді мен қауыма барып келгенде, қауым бізде не үміт, не қайыр, сені таңдап алған 70 кісінің өзін Алла өлтіріп тұр деп әңгіме айтама деп қауым несеген қысылған. Сөйтіп Мұса алейхиссалам жалынып дұға қылады, Аллаға жалбарынып. Осылайша қайта-қайта кешірім сұрайды Мұса алейхиссалам. Дұға қылған, оның тілегін Алла тағала қабыл етіп, мына нәрсе аятта айтқандай, Бақара сүресінің 56 аятында айтады: "Сумма баъаснакум мин баъди маутикум лааллакум ташкурун." Сонан соң шүкірлік етерсіңдер деп өлгендеріңнен кейін қайта тірілттік дейді. Әлгі 70 кісіні тірілткен Алла тағала. Түсіндіңдер ме? 70 кісі қайта тірілген. Әлгілер орындарынан оянған кезде бір-біріне қарап таңданысты дейді. Тағы бір мұғжиза. Түсіндіңдер ме? Өлгеннен кейін таңданыстарын жасыра алмаған. Сөйтіп Исраилдіктердің күпірлігі осындай дәрежеде әрмен қарай азаттық алғаннан кейін, яғни Фирғауыннан құтылғаннан кейін осылай бірінің үстіне біріне бір қыңырлықтарын көрсете берген, күпірлік қыла берген. Расында мүміндерге адамдардың ең қатты дұшпан ретінде мүміндерге яһудилер мен мүшриктер екен. Түсіндіңіздер ме? Мүміндердің дұшпан ретінде кім? Яһудилер мен мүшриктер. Және адамның екі жауы бар, ол өзі және шайтан. Түсінікті ғой, өзінің нәпсісі. Білем, осылар өздерінің нәпсісіне еріп не істеп кетті, Алла тағала серік қосып жатыр қайта-қайта. Сөйтіп Мұса алейхиссалам әлгі 70 кісімен қауымына оралады. Сөйтіп Иля қаласына барады. Қаланың аты Иля. Қазіргі Құдыс деп аталады. Түсінікті ғой? Қазіргі Құдыс сол кезде Иля. Ол Құдыс сол кезде сол Иляның астанасы болған. Сол астанада сол жерді басып алуға бұйырады қауымына. Шабуыл жасаңдар дейді. Қауымы тағы да қасарсып тұрып алады. Себебі ол жерде де сол илялықтарда да басшылары ауқатты жаңа әскери нәрселерінен хабары бар кісілер болған. Сөйтіп Мұса алейхиссаламның бұлай соғысқа дайындалып жатқанын біліп, олар да құралақан отырмай қақпаларын бекітіп, өздерінің қорғаныс шараларын жасай бастайды. Сол кезде тағы бір қыңырлық, бұл Мұса алейхиссаламның қауымы қарсы шығады. Біз тек қана құлдықта болдық қанша жыл. Біз соғыс өнерін білмейміз, біз соғыспаймыз. Сен Раббыңмен барып өзің соғыс деп айтқан. Түсіндіңдер ме? Раббың және өзің барып соғыс деген. Мұса алейхиссалам оларды қанша үгіттесе де,
олар қасарысқан бетінен таймайды. Маған еріңдер, тек сендер тек шабуыл жасасаңдар болды, жеңесіңдер деп айтып тұрса да, олар қасарысып тұрып алады. Сонда айтқан екен Мұса алейхиссалам: ей елім, Алла сендерге жазған қасиетті жерге кіріңдер, артынан, яғни арттарыңа қайтпаңдар, әйтпесе зиян шегушілерден боласыңдар дейді. Зиян шегушілерге айналасыңдар дейді. Олар сонда Мұса алейхиссаламға жауап береді: ол жер бір зорлықшы елі бар дейді. Яғни ол жер бір зорлықшы ел. Солар ол жерден шықпайынша, әлгі зорлықшылар ол жерден шықпайынша оған әсте кірмейміз деп айтады. Ал егер олар ол жерден шықса, әрине кіреміз дейді. Сөйтіп тақуалардан болып, өздерін Алланың нығметке бөлеген екі кісісі дейді. Алланың нығметке бөлеген екі кісі келіп, оларға қақпадан кіріңдер деп айтты. Сонда қашан одан кіресіңдер, сендер үстем боласыңдар деп айтты. Қақпадан кіріңдер, қашан кіресіңдер, үстем боласыңдар деп айтты екі кісі. Егер мүмін болсаңдар, Аллаға тәуекел етіңдер дейді. Аллаға тәуекел ет, бар қақпадан кір, сендер үстем боласыңдар деп айтып жатты екі кісі. Енді ол аятта айтылған екі кісі кім десе, Юшағ ибн Нун мен Қалиб ибн Юфанна дейді. Оларға исраилдіктер тіпті Тұр тауында, жаңағы 70 кісі бар ғой, Тұр тауындағы 70 кісі өліп қайта тірілген. Солардың өзі де қарсы келген дейді, құлақ аспаған. Түсіндіңдер ме? Әлгі Мұса алейхиссалам шабуыл жаса деген кезде не істеген? Солардың өзі қарсы келіп тұрып алған. Сонда ей Мұса, олар ол жерде тұрғанда оған тіпті кірмейміз дейді. Өзің және Раббың барып соғысыңдар. Әрине біз мұнда отырамыз. Сендер соғысыңдар, біз мұнда отырамыз деп. Түсіндіңдер ме? Ауыр сөз ба? Раббыңмен барып өзің соғыс деп жатыр Мұса алейхиссалам қауымы. Қандай мұғжизаларды көре тұра, қандай мұғжиза көрсе де Алла Тағала кім тура жолға бастамаса, оған тартайын екен. Түсіндіңдер ме? Сондықтан осындай тура бағытта жүргендігімізге альхамдулилля деп отырыңыздар. Иншалла сізбен бізге бұл өте үлкен нығмет, Алланың мейірімі, тура жолға салып қойған. Ешқандай мұғжиза көрмесек те, біз көзімізбен не істейміз? Мұғжиза, айналамыздың бәрі мұғжиза ғой. Мынау көкірек ояу көзбен қарасаң. Осылайша исраилдіктер қалаға кіруден бас тартады. Көнбегесі Мұса алейхиссалам алғашқы рет қауымына дұға жасайды, қарсы. Раббым, мен өзіммен туысыма ғана ие бола аламын. Мен және өзім туысыма ғана ие бола аламын. Бұзақы елден арамызды ажырата көр. Туысы кім еді? Харун ғой. Бұзақы елден арамызды ажырата көр, Раббым деп дұға жасаған, қарсы дұға. Сол кезде Алла Тағала енді оларға ол жер шынымен харам етілді. Түсінді ме? Қауымға шынымен харам етілді батыр. Олар сол жерде сандалып жүреді, ендеше бұзақы елге ола қайғырма деп Мәйда сүресінің 26 аятының мағынасын айтқан екен Алла Тағала. Деп үкім етілді оларға. Сөйтіп олар 40 күн не істейді? Жапан далада сенделеді. Бірақ Алланың мейірімі, Алла Тағала өйсіп оларға үкім бұйырғаннан кейін 40 жыл, 40 күн емес, 40 жыл, мен 40 күн дедім ба? 40 жылға әлгі жерге кіру харам етіледі. Сөйтіп олар 40 жыл бойы елсіз жапан далада күн кешеді. Түсіндіңдер ме? Жапан далада елсіз. Бірақ Мұса алейхиссалам Илядан қауымын алып кетеді. Мұса басқа бір мекенге барып тіршілік етеді. Әлі қауымын алып кеткеннен кейін. Ал енді исраилдіктердің жапан түзде жаңа 40 жыл жүрді дедік қой. Оларға Алланың мейірімі жүрген кезде тастан 12 су ағар жасап береді, бұлақ секілді. Түсіндіңдер ме? Тастан шығады. Әлгі тасты олар бір жерге көшетін болса, әлгі тасты көтеріп алып кететін болған өздеріне. Қашан бүйтіп жерге қояды, су шығады. Түсіндіңдер ме? Кез келген жерге қойса, тастан шығады. Мұғжиза. Алланың мейірімі солай беріп қойды оларға. Алла Тағала оларды 40 жыл өстіп жазаласа да, бірақ су беріп қойды. Не үшін 12 десе, олардың ішінде 12 тайпа болған. Түсіндіңдер ме? 12 тайпаға өздерінің орнын біле білген. Себебі Алла Тағала Құранда айтқандай, Ағраф сүресінің 160 аятында айтады мағынасында. Біз Исраил ұрпақтарын 12 рулық топтарға бөлдік дейді. 12 рулық топтарға бөлдік. Мусадан елі су сұрағанда таяғымды тасқа ұр деп айтты. Әлгі тас, түсіндің ме? Су шығатын тас. Мұса алейхиссалам әлгі тасты таяғымен ұрады. Сол кезде Алла Тағала уақи еткенде ұрады. Сонда тастан 12 басты су ағады. Әр 12 жерінен. Түсіндіңіз бе? Құран мағынасында айтып жатыр. Сонда тастан 12 бастау су шықты да, әркім өз суатын білді дейді. Әркім өзінің қай жерден ішетіндігін білген. Сөйтіп олар өздеріңе біз берген таза ризықтан жеңдер,
олар бізге кесір тигізбейді, алайда өз өздеріне кесір тигізеді деп Алла тағала Ағараф сүресінің 160 аятында айтып отыр. Енді аятта айтылғандай, исраилдіктерді Алла тағала күніне 3 мезгіл тамақтандырған неге, түсіндіңдер ма? 3 мезгіл тамақтандырып отырған. Азық ретінде оған Алла тағала бөденелерді жіберетін дейді. Бөдене. Білеміз ғой бөдене, иә? Кішкентай құстар. Сол бөденелер дейді, жіберілген кезде олар бүйтіп аулайтын болса, жандай бүйтіп қуалап жүріп аулайтын болмаған. Оңай аулайтын болған. Түсіндіңдер ма? Бүйтіп ыстайын десе олар қашпайды. Қанша жесе де әлгі таусылмайды. Түсіндіңдер ма? Алланың мейірімі. Бөдене берген оларға. Бүйтіп бөдене жейтін болған. Еттері өте дәмді қылып берген әлгі бөденені. Еттерінде дәмді қылған, және тіпті машақаттанбайтын болған ғой, қуалап жаңағыдай бір ау қойып, барады да ыстайды болды, қашпайды. Біздің тауықтар да қашады ғой ыстайын десең, иә? Олар қашпайтын болған Алланың мейірімі. Сөйтіп Алла тағала оларға көктен тәттілігі тіл үйірер ұнтақ түсіреді. Бал сияқты. Түсіндіңдер ма? Ұнтақ деп айтады кейбір. Желім деп айтады кейбір риуаяттарда, ол желім емес, ұнтақ деген. Исраилдіктер оны илеп нан пісіріп жейтін болған. Осыншалықты олар қанша Алла тағала қасарса да, мұғжизаларды көре тұра қасарса да, Алла тағала олардың қасарысқандарына қарамай, мейіріммен оларды осындай ішіп-жеумен, азықпен қамтамасыз етіп отырған дейді, күніге 3 мезгіл. Сөйтіп олар әлгі жапандала ғой, ыссы, күннің ысысында Алла тағала оларға көлеңке берген, бұлтты әкеліп қойған. Түсіндіңдер ма? Оларға көлеңке болсын деп. Алланың мейірімі. Бірақ олар сонда да өздерінің кесепаттықтарынан танбайды, қасарысқандарынан. Алла тағала айтқандай, сол уақытта, ей Муса, бір түрлі тағамға еш қанағат ете алмай жатырмыз деп айтқан. Түсіндіңдер ма? Құран аятының мағынасында айтып отыр. Бақара сүресінің 61 аятында, ей Муса, бір түрлі тағамға еш қанағат ете алмай жатырмыз дейді. Әлгі беріліп жатқан тағамдарға қанағат етпейді. Түсіндіңдер ма? Раббыңа дұға қыл, бізге жерде өсетін көкөністер дейді. Яғни қиярынан, сарымсағынан, бұршағынан, пиязынан өсірсін деген. Түсіндіңдер ма? Раббыңа дұға ет, осыларды бізге өсірсін. Сонда Мұса алейхиссалам, жақсыны арзымас нәрсеге ауыстыруды қалайсыңдар ма деп айтады қауымына. Онда қалаға барыңдар, тілегендеріңді табасыңдар.